Рахымғали Тұрсынбекұлы Мыржықбаев 1948 жылы 3 маусымда Семей облысы Аягөз ауданы Сергиополь ауылында дүниеге келген. Шығыс Қазақстан өңірінен шыққан тұңғыш кәсіби скрипкашы. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері. 1963 жылы 8 класты бітіргеннен кейін Семей қаласындағы Мұқан Төлебаев атындағы музыка училищесіне домбыра класына түсуге келген Рахымғали Мыржықбаевты қабылдау комиссиясы музыка мектебін бітірмегеніне қарамастан скрипка класына қабылдайды. Училищеде оқи жүріп, ол 1965-1967 жылдары қаладағы мұғалімдер үйінің жанындағы оперетта үйірмесіндегі шағын оркестрге қатысып өнер көрсетеді. Ал 1967 жылдың мамыр айында Мәскеу қаласында өткен бүкіл одақтық фестивальге қатысады. Сол жылы музыкалық училищені бітіріп, Алматы қаласындағы мемлекеттік Құрманғазы атындағы консерваторияға скрипка класына қабылданып, Қазақстанда скрипка мектебінің негізін қалаушылардың бірі Вениамин Соломонович Хес есімді Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері атақты профессордан 5 жыл бойы дәріс алған. 60 жылдары қазақтың баласы тек домбыра және қобыз аспабын ғана таныды. Енді скрипка аспабына, яғни классикалық аспаптарға, жаңа виолончель, контрабас сияқты аспаптарға тек басқа ұлттың балалары келетін. Енді алғашқы сол училищеміздің скрипка класының түлегі, кейіннен Алматы мемлекеттік консерваториясын аяқтап, 1973 жылы білім басқармасының жолдауыменен осы Семей Мұқан Төлебаев музыка училищесіне келіп, 93 жылға шейін еңбек атқарып, көптеген шәкірттер дайындап, ол шәкірттердің барлығы бүгінде музыка мектептерінде, музыкалық колледждарда, опера балет театрларында қызмет істеп жатыр. Және біздің де елімізде емес, енді жақын және алыс шетелдерде қызмет істеп жатыр. 93 жылдан бастап бұл кісі жалпы ұстаздықты аяқтап, барлық өнерін бойындағы шығармашылық қарынап, филармонияға жұмысқа ауысып, жеке солист болып қызмет істеді. Ол жаққа барғанда да осы білімінің арқасында, ізденпаздығының арқасында квартет ашып, кейіннен ол квартетті камералық ансамбль болып қалыптасты. Енді бүгінде сол камералық ансамбль үлкен эстрада симфония оркестріне айналып отыр және бұл эстрада симфония оркестріне сол Рахымғали Мыржықбаевтың есімі беріліп отыр. Өнердегі еңбек жолын консерваторияда оқи жүріп 1969 жылы КазСР мемлекеттік камералық оркестрдің әртісі ретінде бастайды. Осы оркестр құрамында қазақ әдебиеті мен өнерінің Мәскеу, Өзбекстан, Арменияда өткен 10 күндіктеріне қатысады. Оқуды аяқтаған соң әскери борышын өтеп 1973 жылы Білім министрлігінің жолдамасымен өзінің алтын ұясы Семейдің Мұқан Төлебаев атындағы музыкалық училищесіне скрипка класының маманы ретінде орналасады. 1975 жылдан бастап сол кездегі училище директоры Хамит Садықовтың қолдауымен ұстаздар мен оқушылардан құралған шығыс өңіріндегі тұңғыш скрипкашылар ансамблін ұйымдастырып, классикалық үлгідегі музыкалық шығармаларды халық арасында насихаттайды. Рахымғали өте жауапты. Өте жауаппен қарайтын және талап ететін қазіргі заманның талабына сай ылғи жаңашылда болатын мысалы тек қана өз әлгі педагогикалық жұмыспен емес, мысалы жаңа айта кетейін, 73 жылы біз осы училищеге мұғалім болып келдік. Сол кезде бір көп ұзамай 75 жылы Рахымғали шығыс өңірінде ондай ансамбль деген жоқ болатын, расы керек. Сол шығыс өңіріндегі ансамбль құрсам екен деп арманда бұлғы үйге келгенде кеңесіп отыратын, соны құрсам оқушылардан әрі оқытушылардан сол кездегі деп. Соның барлығын сықастырып, қанша еңбеген оның орасы бар, әрбіреуін жинап, барлық шығарманың жақсы деңгейіне келтіріп, сондай бір классикалық үлгі шығармалардың барлығын қосып, ойлаған нәрсесі ылғи өз жетіп отыратын. Классикаға жаны жақын болған Рахымғали Мыржықбаев 1977 жылы Ресейдің Ленинградтағы Римский-Корсаков атындағы консерваториясындағы Білім министрлігінің ұйғарымымен профессионалдық білім жетілдіру курсын бітіреді. Еңбекқорлығымен, табандылығымен ерекше еді, дейді әріптестері. Рахымғалиді мен училищеге келген кезден жақсы білемін.
Онда тоғызды біз рет келіп түседі ғой. Кіп кішкентай ғана жігіт, оның аяғы өзінен келіп, домбырасы өзінен үлкен. Сол домбырада көп оқыған жоқ. Бір жарты жылдан кейін екен ол скрип болды. Көрдіңіз бе, осы жерде мен Рахымғалидың еңбек қорлығын айтсам ерекше айтуға болады. Өйткені күні-түні сол скрипкадан баса алмайды. Ол кезде үшіншінің сервзавод ауданның үстінде болатын, соншама әлгі жағдайда өзгеше болған жоқ, бөлек класс болған жоқ. Мынау класта тұрған күй сандық дейміз ғой, фортепиано деген жетпейді. Ол кезде біз таңғы 6-дан 5-тен марка аламыз, контрамарк сияқты аламыз да, рұқсат бір ақ сағатқа кеп дайындаламыз. Көрдіңіз бе? Сондықтан ол кезде училищенің материалдық басы өте төмен болатын. Енді сол кездің өзінде, мысалы үшін, Рахымғалидың өнерге деген құштарлығы ерекше болатын. Жаңа айттым ғой, күні-түні сол скрипкамен күні 7-8 сағат шұғылданатын. Училищеде қызмет еткен жылдары Рахымғали Тұрсынбекұлы талай шәкіртті тәрбиелеп оқытып шығарған. Бүгінде олардың барлығы дерлік елімізбен қатар шет елде де Семей өңірінің атын шығарып жүр. Когда я поступала в музыкальную школу в 7-летнем возрасте, здесь, в музыкальном училище, открывалась как раз студия. 7 жасымда музыка мектебіне түскен уақытта музыкалық училищеде ол кезде дарынды балаларға арналған музыкалық студия ашылған болатын. Бұл туралы мен әрине кеш білдім. Сөйтсем, Рахымғали Тұрсынбекұлы қабылдау емтихандарында болған екен. Сонда мен іріктелініп алынған оқушылардың бірі болдым. Бірақ ол кезде аппаратын кісі болмағандықтан балаларға арналған музыка мектебінде қалып қойдым. Бірақ уақыт келе музыкалық училищеде қайта қауыштық. Ұстазыма үлкен алғысымды білдіргім келеді. Ол бүкіл өмірін музыкаға арнаған адам. Рахымғали Тұрсынбекұлының арқасында скрипкашылар ансамблінің негізінде училищеде тұңғыш камералық оркестр құрылған болатын. Мен бұл оқиғаның куәсі болғаныма ризамын. Филармониялық оркестр құру арманы да орындалды. Бүгінде қаламызда алғашында камералық оркестр болып құрылып, кейіннен Рахымғали Мыржықбаев атындағы эстрада симфониялық оркестр болып қайта құрылған керемет өнер тобы бар. Ұстазымыз өзінің бойындағы мейірімділікті, өз ісіне деген сүйіспеншілікті, адамгершілік қасиеттерін оқушыларының бойына сіңіре білді. Бізге берген өнегесі үшін алғысым шексіз. Рахымғали Мыржықбаевтың жары Шолпан Мыржықбаева да ұстаз. Мұқан Дөлебаев атындағы музыкалық училищеде Шолпан Жәнәбілқызы оқушыларға қобыз прима аспабы бойынша сабақ берген. 45 жыл ұстаздық етіп, дарынды балаларға жол сілтеген жан бүгінде зейнеткерлікке шығып, немерелерін бағып қағуда. Семьяда да мысалы өте барлық жан қамтып отыратын, өте жақсы әке деп есептеймін мен. Балаларға жақсы тәрбие бердік, үш баламыз бар. Мәдина деген үлкен қызымыз пианистка, одан кейін Қамажай деген қызымыз бар, ол кәсіпкер. Тәттімбет деген ұлымыз бар. Үш баладан қазір 4 немереміз бар. Атасының салған сара жолымен жүріп, ізін бассын деген ниетпен Әлима есімді немерелерін 5 жасынан скрипка сыныбына берген. Бүгінде жас талантта Рахымғали атасының шәкірті, нөмірі 1-ші балалар музыкалық мектебінің ұстазы Лидия Гладенец оқытуда. жылдары Семей облыстық Әмірі Қашаубаев атындағы филармонияда шекті аспаптар квартетін құрып, ресми делегациялармен келген шетелдік қонақтарға өнер көрсетіп, Семей мәдениеті мен өнерінің озық деңгейін танытады. Өзі ұйытқы болып, филармония жанынан құрған классикалық үлгідегі камералық оркестрдің құрамындағы скрипкашылардың түгелдей дерлігі Рахымғали Мыржықбаевтың шәкірттері.
ол құрған камералық оркестр Абайдың 150 жылдық тойында Қазақстанның халық артисі, дүниежүзілік скрипкашылар байқауының лауреаты Айман Мұсахуджаеваның қатысуымен арнайы әзірленген концерттік бағдарламаны ұсынған болатын. Бүгінде кәсіби скрипкашының рухына тағзым етіп, оның өнегелі өмірін өскелең ұрпаққа насихаттау мақсатында өзі еңбек еткен қара шаңырақта Рахымғали Мыржықбаевтың атындағы скрипка класс ашылды. Іс-шарамыздың негізгі мақсаты осы өскелең ұрпаққа осы өткен өнер майталмандарын, бағат ұстаздарын дәріптеу. Яғни сол кісілердің жүрген ізімен жүріп, соларға қарап бой түзу, солардың өткен өмірінен бойына жақсылық жинау деген сияқты ниетпенен жасалып жатыр. Енді әлде де алдымызда үлкен осы ұстаздарымызға алған, өнер майталмандарын алған класс ашуды жоспарымызда бар. Ол жоспардың бір енді шетін айта кетейік, бұл енді Қазақстанға әйгілі болған сазгеріміз Теміржан Базарбай ағамыздың атында үлкен класс ашуға дайындалып жатырмыз. Енді ол болашақтың әңгімесі, ол жерде енді ол кісінде бүткіл республика білгеннен кейін, танымал болғаннан кейін жерде енді ғылыми конференция мен бірге атап өтеміз деп отырмыз. Сондықтан енді бүгінгі осы іс-шараға өзіміз осы училище ұйытқы болып бастап, және бұл кісінің жанұясы көмектесіп жатыр. Енді бұл кісінің жары да осы училищемізден зейнеткерлікке шыққан, Найманғожина Шолпан Жанәбілқызы, Қылғабыз қаласының ұстазы болған, және бұл кісінің артынан ерген балдары осы жақсылық тақырыпты көтеріп, бүгінде осы сол класс ашуға жеттік. жылы Рахымғали Мыржықбаев Шығыс Қазақстан облыстық Абай атындағы музыка драма театрына директор болып тағайындалады. Оның басшылығымен Семей театры Қарағанды, Петропавл, Алматы қалаларында өткен республикалық театр фестивальдерінде бас жүлделерге ие болады. 2002 жылы Египет мемлекетінің астанасы Каир қаласында өткен бүкіләлемдік театр фестиваліне қатысып, Абай театры арнайы марапатқа ие болады. Сонымен қатар, Рахымғали Мыржықбаевтың бастамасымен бұрын-соңды театрда болмаған аспаптық ансамбль спектакль басталғанша фойеде көрермендерге өнер көрсететін болған. Бұл да Рахымғали Мыржықбаевтың театр әлеміне енгізген тағы бір жаңалығы. 99 жылдан 11 жылға дейін 12 жыл бір ай осы өзім тәрбиеленген музыкалық училищеде басшы болдым. Қателеспесем, 9-шы директор болдым. Осы кезінде жаңағы Рахымғалимен бірге жұмыс жасадық, бірақ ол басқа салаға кетіп қалды. Мен оны қаламадым, айттым өзіне. Рахымғали, сен осы училищеде пайдаң көп тиер еді. Ана жаққа барып, басшы болған әрине жақсы ғой. Дегенмен де өзінің мамандығым бойынша осында жұмыс істеп талай ескертіп айттым. Бірақ ол ешқандай өз мамандығынан алысқа кеткен жоқ, өйткені Еврошоу деген бір коллектив ашылды жаңадан, Абай атамыздың 150 жылдың қарсаңында. Соны басқарды. Сонсын мынау филармония, Америка шабуатындағы филармониядан скрипкашылар тобын құрды, соны көп жылдар басқарды. Сонсын өзіміздің Абай атындағы музыкалық драма театрда 7 жылдай басшы болды. Айтайын деп тұрғаным, Рахымғали қай мекемеде жұмыс жасасын, беріліп, таза, көңілменен өнерге жанашыр болып, сондай көп септігін тиген азамат деп айтылар еді. 2004 жылы Шығыс Қазақстан облыстық Еврошоу әмбе театрының директоры болып тағайындалады. Оның жетекшілігімен театрдың би тобы 2007 жылы Елордада өткен халықаралық шабыт фестивалінде дипломант атанады. Сонау 1967 жылы небәрі 19 жасында Абай ауданының халық театры құрамында Мәскеу сахнасында өнер көрсетіп, үлкен өнерге қанат қаққан Рахымғали Мыржықбаев
Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері атанды. Ал 2020 жылы Семейдегі облыстық филармонияның эстрада симфониялық оркестріне есімі берілді.